Бүгінде химия мен хирургиядан қашып денне саулық дертіне шипаз дегендер мың жылдық тарихы бар Қытай медицинасына көбірек жүгініп жүр. Ал дәстүрлі шығыс емі ең әуелі аурудың алдын алу жолдарын қарастырады. Кеселдің себебіне үңілу тамырын үзуге талпынады. Ал осы құпияға толы Қытай медицинасын ханзулардан кем білмейтін ұлты қазақ дәрігер Бейжіңдегі жетекші емханада жұмыс істейді. Қызықты саланың қыр-сырын осы елдегі тілшіміз Нұрбек Бекен айтсын. Таныс болыңыз, Қытайда 10 жыл жүрген Ернар Бердиев. Оның 5 жылын Қытайдың медицинасын меңгеруге жұмсаған. Қазір Бейжіңдегі 30 жылдық тарихы бар дәстүрлі ем-дом көрсететін ауруханада дәрігер. Мұнда Қытай үкіметінің арнайы стипендиясына ие болған білікті мамандармен бірге жұмыс істейді. 28 жастағы жерлесіміз талай науқасты емдеп алғысын алған. Біраз пациент жаңағы науқастарым, жаңағы буындары ауырған науқастарым бар. Олардың ине салу арқылы немесе шөппен емдеу арқылы толықтай жазып шығарған кездеріміз де бар. Әрине, оған мақтанамыз. Бүгінде Ернар ине салуда ханзулардан кем емес. Міне кезекті бір науқасты қабылдауда. Ернар мануалды терапия, ине, шөп сияқты Қытай емдомының құпиясын жақсы біледі. Өйткені мұнда емханаға жұмысқа тұру үшін біліктілік керек. Дегенмен үйренерім әлі де көп дейді. Әрине, Қытай медицинасының бүкіл құпияларын 5 жылдың ішінде үйрену мүмкін емес. Өйткені ол Қытай медицинасы жалпы құпияларының өзі, бұл өзіміздің іш тәжірибемізде жатыр. Өзіміз тәжірибемізді қаншалықты қолдана білу мүмкіндігімізде жатыр. Қытай астанасында алған білімін іс жүзінде шыңдап жатқан жерлесімізді әріптестері де білікті маман ретінде екіншіден жауапкершілік үшін сыйлайды. Ернардың білімі көп, жұмыста жауапкершілігі өте жоғары. Дәрігерлік біліктілігі де жақсы. Көптеген науқастарды емдеп шығарды. Бір-бірімізді қашанда қолдап, ақылдасып жүреміз. Адам ағзасындағы иньян, немесе ыстық пен суықты теңшеу арқылы денсаулықты сақтаудың қыр-сырын әбден жетік меңгерген соң Ернар елге қайтады. Ал әзірге құпиясын жиі аша бермейтін Қытай медицинасының басы қасында жүре тұрмақ. Нұрбек Бекен, Жан Сүй, Бейжің.